Бәдібек ауданы Жолғабас ауылындағы орта мектептің сәні кірді. 30 жылдан бері білім беріп келген мекемеге қосымша спорт зал және асхана ғимараттары салынды. Бұған дейін дене шынықтыру пәнін сынып бөлмелерінде өткізіп келген оқушылардың қуанышына тілшіміз Перизат Нұрбаева ортақтасып қайтты. 1960 жылдар салынған білім ұясы алғашында ауыл кеңсесі болған. 1980 жылдары ғана мектеп ретінде пайдалануға берілді. Осы уақыт аралығында бірнеше жөндеуден өткенмен спорт залдың жоқтығы талай бала көңілін құлазытты. Бұл мәселені әкімге жеткізген жергілікті тұрғындар түйткілдің көп ұзамай ақ түйіні тарқағанына дән риза. Мектепке жапсарлас нысанның құрылыс қаражаты жергілікті бюджеттен бөлінген. Спорт залмен қоса асхана және 2000-ға жуық қоры бар кітапхана бар. Арнайы теннис алаңшасы да жастардың үстел теннисін жетік меңгеруіне мүмкіндік бермек. Жолғабас ауылындағы мектептің спорт залы мен асханасы библиотекасын соқтық. Жалпы соғу мерзімі 2015-де басталған. 2015-дің 2015-де басталған. Осы 25 жылы наурызға өткізіп атырық. Жалпы соммасы 116 миллион теңге. Ішіндегі оборудованиясы бәрі осы заманға сай. Жолғабас ауылында 180-ге тарта отбасы бар. Халық саны 600-ге жуық. Олардың 80-і мектеп жасындағылар. Аядай ғана ауылдан бірнеше спорт және өнер майталмандары шыққан. Жаңашылған нысан кейінгі толқын жастардың біліктілігін шыңдауға барынша септігін тигізеді дейді ұстаздар қауымы. Бәйдібек ауданынан Перизат Нұрбаева, Ерлан Абзалұлы, Жазира Лекерова, оңтүстік ақпарат.